сіздерге қуанатын Нұрдәулет ағайлар бар. Сондықтан сізге Нұрдәулет ағай үлкен алғысымды білдіріп, мына балаларыңызда тек оқушы ғана емес, сіз бұл балалардың жүрегіңізден бір орын алғанын дәлелдеу ретінде балаларыңызға қарайсыз, туған інілеріңіздің қарындастарыңызға қарайсыз. Айтады ғой, ұстаз деген көңілшек боламыз біз негізі. Сондай қанша уақытты, мысалы, бөліп, кешкі сағат 11-ге дейін жүретін кездер болады. Нұрдәулет ағайды кешкі 12-де звондасам, кейде жұмысында отырады, не істеп отырсың? Балалар дегенде қызық бірдеңе дайындап отыр дейді. Армысыздар, құрметті әріптестер. Бұл видеоны көрген сайын өзімді жылағым келе береді. Бұл оқиға осыдан 5 жыл бұрын Қарағанды қаласы мұрагер мектебінде болған. Мені құшақтап тұрған менің балапандарым ол кезде 8 сынып оқушылары мектептегі ресми түрде емес, ерікті форматта қойылған сахналық қойылым болған. Ата-аналарға, оқушыларға, мұғалімдерге арналған. Осы видеороликтің соңындағы жылы сәт үшін мен бәрін беруге дайынмын. Мен үшін сынып жетекшілік болмаса, мұғалімдіктің мәні қалмағандай болып көрінді осы кезде. Рахмет. Бұл балалар 25 түрлі мінез-құлық, 25 түрлі тағдыр. Байқасаңыздар, бір қызық парадокс бар. Сынып жетекші қандай болса, оқушы да сондай болады. Байқайсыздар ма? Қатты болса, балаларда қатты, жұмсақ болса, балада да кішкене жайылып кеткенде болады. Әрине кемінде 6 сағат бірге жұмыс жасағаннан кейін олар бір-бірін түсіне боялады солай. Бұл кіші сынып балаларында жиі кездесетін проблемалар бар. Әсіресе ұл балаларда жиі бір-бірімен төбелеседі 7-8, 9 сынып кезінде. Интернаты бар мектеп болатын. Құдайдың құтты күнімен интернатқа шығаратын, сіздің ұлдарыңыз төбелесіп жатыр деп. Қыз балалардағы проблема екеу-үшеу бөлініп жүреді, байқайсыздар ма? Үлкен апайларымыз да сондай ғой, екеу-үшеу бөлініп жүреді, жаратылысы солай ма? Мен түсіне алмадым, оны неге үйді бөлінеді, бұны қалай шешуге болады дегенде. Ұл балалар ол екеуі төбелеседі, ең күшті бауыр болып кетеді, сонда топпен талпа болып жүреді. Қыз балалардың табиғаты бір сондай, біріктіру қиын. Ойландым, не істеймін бұларды деген сияқты. Мына құрбыңмен де аралассай десем, араласып бастаса, бұрынғы құрбысы ренжіп қалады, сен араласып бастадың деп. Сондай проблема болды. Әлеуметтік жағдайына байланысты бөлінді. Сыныпқа жаңа оқушы келсе, сыныпқа сіңу қиын болды. Ойландым, не істеймін деген секілді. Әріптестерімнен сұрай бастадым, қалай жеңуге болады? Жас маманмын ол кезде. Әртүрлі ақыл кеңестер алдым. Бірақ біреуі қатты есімнен шықпады, айтады, Нұрдәулет, неге миыңды ашыта бересің? Экстра уақыт жұмсайсың, ақша жұмсайсың. Маған ақшаны сабақ өткенім үшін береді балаларға. Жақсы көрген үшін ақша бермейді маған. Мен сабағымды өтем, олар тыңдау керек, осымен іс бітті дейді. Ойландым, дұрыс сияқты. Бірақ мен баланы жақсы көрмесем, ол мені жақсы көрмесе, мен берген білім мен тәрбием оған сіңбейді ешқашан. Сосын бір педагогикалық кітап оқып отырып, бір жолында айтады, бір болашақта бір жақсы қоғам келеді, тәрбиелі, білімді азаматтар болады, бір алтын ғасыр болады дейді. Идея келді. Әрбір сыныптың аты бар. 8А, 8Б деген секілді. Екінші ат берсем қалай болады? Алтын ұрпақ деп. Ағылшынға аударғанда Golden Generation деп бірдей форма тіктірттік та былай мына жеріне жаздырып қойдық. Ана балалардың коридорда жүрсін көрсеңіздер өзгеріп кетеді. Командалық рух пайда болады. Бұл бір бірігудің алды еді. Жаңа көрген концерттеріңізге 1 ай дайындалдық. Ашығы бар, тұйығы бар, өнерлісі бар, өнерсізі бар, бәрін сахнаға шығару керек болды. Жаңадан келген сыныпқа балалар сол дайындық барысында бауырмашылдық арта бастады. Сонымен бір қызық оқиға сол жерде де болды. Бір қыз баланың анасы білім саласында биік лауазымда жұмыс жасайтын, енді жұмыс бабына байланысты мектеп өміріне араласамайды көп. Соң қыз бала бір күн бұрын концерттен айтқан ғой, сен мен вообще мектепте болып жатқан нәрселерді білмейсің, келмейсің деп айтады да. Соң қолқа салған ертең кел деп. Ертесіне концертте анасы келіп тұр ғой жаңағы. Содан керемет өтті. Қыз бала анасын көрген кездегі түрін көрсеңіз. Эффектісі күшті болды.
2-3 айға жетті. Футбол ойнайтын болды, волейбол ойнайтын болды, жаңағы сабақтан кейін қайтпайды, уно ойнайды, бір-бірімен сөйлеседі, сырласады, секреттерін айтады. Иық тіресіп тұрып концерт біткен кезде бір үйдің баласындай әнін айтқан едік. Уақыт өте келе ескі әнді білесіздер ме? Армандастар, құрдастар деген. Сол әнді шырқайтын болды да. Жайлап осылай басталды. Сол шақта Instagram парақшада ашылды. Қазір әрбір сыныпта TikTok желісінде нелері бар, парақшалары бар. Қызықшылығымыздың бәрін сол жерге салдық. Айтады, оқу бітірсек те осы жерге салайықшы, тұрмысқа шығып үйленсек те осы жерге салайықшы дейді. Өйткені 5 жылдық, 10 жылдықта біз жиналмауымыз мүмкін түгелдей, бірақ осы жерден қарап отырамыз дейді. Керемет болды. Оқушылар солай мектепті аяқтады. Қазір студенттер шетелге кетсе де екеуі бірге, үшеуі бірге кетеді. Студент болса да екеуі бірге тұрады. Анау артта үшеуі отыр, қазір қолдаймын деп келіп отыр. Мектеп бітірген шағында балалардың 4-еуі шетелге түсе алды. 1-еуі Назарбаев университетіне, 18-і мемлекеттік грант иегері атанды. Рахмет. 8 бала IELTS емтиханын сәтті тапсырды. Ең қатты қуантатыны не айтайын ба? 25 баланың 9-ы мұғалімдік мамандық таңдады. Мұғалімдікті өсіретінде өзіміз екен. Бізге қарап болам деп айтады, бізге қарап болмайым деп айтады. Осылайша балалар сәтті аяқтады, жылдарға жалғасқан ынтымақтастық осындай бір алтын ұрпақ идеясымен басталып кетті. Менің ойыма келген бір идея 25 оқушының жүрегін ашуға себеп болды. Сіздердің бастарыңызға келіп жатқан идея қаншама жүректі аша алады. Ендеше осы концерт челленджін әрқайсыңызға мен жолдаймын. Назарларыңызға рахмет.